Halk polisiyanın arkasında gana tınış uyuktaydı. Eldegi en maңызды organ ququq qorgaw. Bu turalı polisiya departamenti xizmetkerlerimen kezdeşken Kazakstan Respublikası Maslihatının hurmetli deputatı Erkinbek Satkanbayev aytty. Arnaya kala akiminin tapsırmasımen joldawdı tüsündiru maqsatında spikerler pulu qurulu kerek bolatın. Osıған орай Шымкент қаласы полиция департаментінде арнайы жиын өтті. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев соңғы 2 жылда бұл салада бірқатар өзгерістер жасалғаны, митинг өткізу үшін алдын ала ескерту қағидаты жазылғаны, жаңа заң қабылданғаны туралы айтқан болатын. Сонымен қатар адам құқығына елде басым көңіл бөлінуі керек дегенді жеткізді. Жолдауда қылмыстық кодексінің нормаларын 2-ші факультативтік хаттаманың ережелерімен үйлесім табу керектігі де қалыс қалған жоқ. Басым бағыттар айтылып, полиция қызметкерлерінің пікірі де ескерілді. Сауалдарға жауап берілді. Мына кешегі жолдау 1-ші қыркүйекте өткен бұл біздің қазақ халқының, қазақ ұлтының, қазақ мемлекетінің мына болашағын болжаған ең бір керек кезіндегі үлкен бір жолдау болды. Өткенде өздеріңіз білесіздер, референдум өткен. Бұл референдумда ата заңға 33 сан өзгерту мен толықтырулар енгізілді. Жалпы болашақ мына жаңа Қазақстан құрамыз. Мына тіптен жаңғырту болады. Бүкіл біздің еліміздің азаматтардың санасын өзгертеміз деген жаңғы болжам жаңа Қазақстанды құру. Бұл мәселе жай айта салатын шаруа емес.